6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Менің аты жөнім Сабыржан Арман Жасланұлы. Мен 5-ші сыныпта оқимын. Мен робототехникаға қызығып жүргенмін. Себебі өскен кезімде адамның өмірін жеңілдететін роботтар жасағым келеді. Мысалы, ағаш отырғызатын, үй жасайтын, әлде қоқыс жинайтын. Және де тағы да басқа адамның өмірін жеңілдететін роботтарды жасағым келеді. Солай мен робототехника туралы мәліметтерді іздедім. Робототехника Қазақстанда ені дамып келе жатыр екен. Оның көптеген түрлері болады екен. Мысалы, Lego Evo 3, VX, Arduino, тағы да басқа түрлері бар. Солай біздің сынып жетекшіміз бізге қаңтарда былай айтты. Робототехникадан ақпан 22-23 күндері жарыс болады. Сол жарыстан жеңген балалар Америкадағы жарысқа жолдама ұтып алады деп. Бұл менің арманымды орындауға үлкен мүмкіндік деп ойладым. Солай мен сол жарысқа жазылдым. Бізді мұғалімдер оқушылар сарайына алып барды. Ол жерде бізге робототехниканың VX деген түріне қатысатынымызды айтты. Және де ол жарыстың ережелерін мен ол жерде не істеу керек екенін айтты. VX-тан Next Level деген ойынды ойнайтын екенбіз. Және де ол ойында роботтар хабтарды жинау керек. Хаб дегеніміз қызыл сары және де сары түсті заттар. Ол заттар 4 бұрыш болып келеді. Бірінші ереже, бала роботты ұстай алмайды. Екінші ереже, ойын тек қана 1 минут өтеді. Үшінші ереже, автономды программасы болуы керек. Төртінші ереже, ол бірінші бала екінші балаға пульті 30 секундта беріп үлгеруі керек. Хаптың турниктің үстіндегі хапты алса 1 ұпай. Хапты алып жерге қойса 3 ұпай. Хапты алып хаптың үстіне қойса 5 ұпай беріледі. Хаптың үстіне хапты қойса болады. Ойын болып жатқан кезде роботты да хапты да ұстауға болмайды. Және де ойын біткен соң роботты қозғалса, оның ұпайлары өзгереді. Себебі ол мысалы асылып тұрса, ал ойын біткен соң төрешілер болды демейінше қозғалтып жерде, оның 4 ұпайы саналмай қалады. Робот уақыт бітер кезде турниктің астына келіп тоқтаса 1 ұпай, кішкене асылса 2 ұпай, толық асылса 4 ұпай беріледі. Міне осы ол ойынның бірінші ережелері. Менің тобымда Ануар, Қуат, Гауһар деген балалар болды. Біз олармен таңертеңнен кешке шейін роботты жасап үйрендік. Солай біз топ мүшелерге бөліндік. Мысалы, біреуі конструктор, біреуі программист, біреуі роботты қайтадан жинап барлығын орнына қойып жүретін болған. Солай жарысқа бір ай қалған кезде мені басқа топқа ауыстырды. Жаңа топтағы баланың аты Мирас. Біз екеуміз роботты өте тез жасадық. Және де сосын тек қана тәжірибеге көштік. Сосын біз программаны жасайық дедік. Программаны біз RoboC Graphical деген программадан жасайтын екенбіз.
Және де VEX-тің екі программасы бар екен. Оның біреуі Robots C Graphical, біреуі Robots C Text. Біз Robots C Graphical-дан жасаймыз. Және де сол жерде мен сіздерге бірінші ол программаның командаларын айта кетейін. Мысалы, Set Multiple Motors. Біз роботқа қолды жасау керек, себебі ол туриктің үстіндегі тұрған сары хапты алуы керек. Сол үшін біз қолын жасаймыз, ал қолын қозғалту үшін біз моторды қоямыз. Мотор ойналған кезде қолы қозғалады. Солай, моторды программада қосу үшін Set Multiple Motors-ты қоямыз. Ал екінші командасы Wait. Wait ол күту. Мысалы, біз сайт Multiple Motors-ты қойып, сосын Wait-ты қою керек, себебі біз моторды қаншалықты уақытта қосатымызды программа білуі керек. Мысалы, 1 секунд десек, қол 1 секунд көтеріледі. Stop All Motors – барлық моторды тоқтату. Біз барлық моторды тоқтатпасақ, қолы 1 секунд сайын көтеріліп-көтеріліп сынып қалуы мүмкін. Сол себепті біз Stop All Motors командасын міндетті түрде қоюымыз керек. Forward – алдыға жүру. Forward дегеніміз, мысалы, алдыға жүру. Оны бір десек, ол бір сантиметр алдыға жүреді. Ал backward. Backward артқа жүру. Мысалы, бір сантиметр десек, ол бір сантиметр артқа жүреді. Turn left, солға бұру. Роботты солға бұру үшін біз сол команданы қолдану керек біз. Және де 90 градусқа солға бұру деп жасақ, ол 90 градусқа солға бұрады. Turn right оңға бұру. 90 градусқа десек, ол 90 градусқа бұрады. Және де программада біз оны әр қашанда тексеріп отыру керек біз. Себебі, мысалы, біз өз ойымызбен жасақ, сосын оны жарыста тексерсек, ол бір орында айналып қалуы мүмкін. Әлде сіздің ойлағаныңыз секілді жасамауы мүмкін. Сол себепті оны әр команданың қойған сайын тексеріп отыру керек. Солай біз программаны жасадық. Біздің программамыз 12 ұпай жинайды, ал өзіміз қолмен жүргізгенге 15 ұпай жинайтын болған. Солай біз күнде дайындалып жүрдік. Жарыс басталған кезде оған Ресейден балалар келді. Ол жарыс халықаралық жарыс болды. Және де ол жерде төреші ағалар бізге жарыстың нұсқаларын түсіндірді. Ол жарыстың skills және классификациялық деген түрлері болады екен. Ал классификациялықтан жеңген балалар финалға өтеді. Skills дегеніміз оларда тек қана бір топ өзі хаттарды жинайды. Және де skills ең маңыздысы. Себебі ол жердегі ұпайлар тек қана бір топқа тән болады. Классификациялық дегеніміз ол екі топ бірігіп хаттарды жинайды. Екі топ бірігіп 2 минутта емес 1 минутта жинай береді. Финал дегеніміз ол классификациялықтан өткендер финалға өтеді. Және де финалдан жеңгендер өте әдемі кубокты алады. Солай жарыс басталды. Біздің қасымыздағы қосылған балалар, олар 7-ші сыныптың балалары еді. Біз олармен барлығын ұйымдастырып, қалай ойнайтынымызды айттық. Сосын ойын басталды. Біз хаптарды жинап жатырмыз. Бір кезде Асқар деген баланың роботы бір жерде айналып кетіп, хаптарды барлығын құлатып жіберді. Ал екінші қызық оқиға, ол мен пультті 30-ші секундта емес, 24-ші секундта беріп қойдым. Солай біз финалдан бірінші орында ала алмай қалдық. Ал skills-тан біз өте жақсы ойын көрсетіп, жоғары дәрежедегі ойын көрсеттік. Солай біз бірінші орын алдық. Сол себепті бізге Америкадағы жарысқа жолдаманы берді. Біз өте қатты қуандық. Біз қазір Америкадағы жарысқа дайындалып жатырмыз. Ол жарыстың аты VEX Worlds екен. Яғни VEX әлем чемпионаты. Солай ол жерге 50 мемлекет келеді екен. Біз соған жаңа роботты жасап жатырмыз. Балалар, робототехникаға қатысыңдар. Сендер фильмнен көретін, әлде басқа да жерлерден көретін роботтарды робототехникадан жасай аласыздар. Мысалы, уақыт машинесі, әлде мұғалім роботтар. Солардың барлығын сіздер робототехникаға қатысып жасай аласыздар. Робототехникаға қатысыңдар.